көбелектер асыл тастар пейзаждар және құстар бейнесі алтын ғасыр сурет галереясында қазақстан суретшілер одағының мүшесі владимир фатьяновтың көрмесі өтіп жатыр аталмыш шараға біздің түсіру тобымызда қатысты бүгінгі көрмеге автор 49 шығармашылық жұмысын ұсынып отыр мұнда табиғат пен құстар салт мен пейзаждар сонымен қатар қала ескіздары бейнеленген экспонаттар арасында фатяновтың өзі өте жақсы көретін ұлттық көкпар ойыны бейнеленген жұмыстар да бар сонымен қатар көрмеде кеншілерге арналған картиналар да ұсынылған мне нравится красивое маған барлық әдемілікті суретке салған ұнайды көрмем өзімнің көңілімнен шығып отыр бір жыл бойы тыңбай еңбек еттім атқарылған жұмыстарымды халық назарына ұсынып отырмын елуге жоқ жұмысым қойылды келген көрермендерге ризашылығымды білдіремін владимир фатьянов бала кезінен сурет салумен айналысып 1976 тоғыз қарағандыдағы көркем сурет жылы қарағандыдағы училищесін тәмамдап кейін шымкенттегі әбілхан хастеев атындағы көркем сурет училищесінде станокпен сурет салу бойынша білім алған оның картиналары мен сәндік жұмыстары германияда италияда францияда жапонияда және америка құрама жеке коллекцияларда өз орындарын тапқан бүгінгі көрмедегі жұмыстарға келетін болсақ олардың көпшілігі 2023 жылы жасалған жаңа генептер атап айтқанда мен құстардың суреттері суретшінің сүйікті музалары қатарында выставка посвящена көрме қазақ жеріне арналған соңғы уақытта ол құстардың суретін салумен айналса, және мұнда жылы жақты қыстайтын сондай ақ қарағанды облысындағы барлық құстар ұсынылған автор кеншілерді қаламызға қатсы бар дүниелерді торғайды салғанды ұнатады көрме 10-шы қаңтарға дейін жалғасын табады владимир Фатьяновтың көрмесіне кіру тегін алтын ғасыр галереясы сағат 1000 ден 18.00-ге дейін жұмыс істейді және комиссарова көшесі 35 бес а мекенжайында орналасқан жарылғап жағыппар зұлқырнай николай Шевелев, бесінші шарна.